сұрауы жоқ, суды тоқтатар жан табылмай тұр. Молоков көшесіндегі 42-44 үйлер орталықтанған құбырдың ақаулануы салдарынан мамыр айынан бері 3 рет су астында қалған. Үй ішіне толарсақтан аса су толып, дүние мүлік бүлінген. Күздің қара суығында жауапсыздықтан жапа шеккендердің жағдайы турасында. Су басу қаупы бізде көктемде емес күзде орын алды. Бұл Молоков көшесінің тұрғыны Виктор Кимнің сөзі. Мамыр айынан бері үйдің берекесінде, мүлігінде орталықтандырылған су құбырының жайы құртып тұр. Қанша рет көтерілген мәселе баяғы жартас, сол жартас күйінде қалып, бүгін таңғы 8-де Молоков 42 үйінің тұрғындарын таң атпай судың даусы зәрезап еткен. Два первых раза это вот подряд прям произошло ремонт. Таңғы 5-тер шамасында судың ағып жатқан даусын естіп, жұбайым екеуміз шошып кеттік. Төсектен тұрсам, су тізеден жоғары. Бұл мәселе тағы да қайталанып отыр. Қарағанды су құбырларды жаңарту мүмкін емес дейді. Осылайша тесілген жерді ағашпен қыстырып қойып жатыр. Ал енді өздеріңіз ойлай беріңіздер. Бұдан не өзгереді? Қайта-қайта су кетіп есімізді шығарды. Үйді алып кеткен су үй қожайындарының есін ғана шығарып қоймай, барлық азық түлігін жарамсыз қылған. Ал тұрғын үйге жөндеу жұмыстарын жүргіземіз деген жоспарлары көкке ұшты. Пострадали продукты. Барлық құрылыс материалдарым су болып қалған, енді олар әрине жарамсыз. Енді бұл мәселені қалай шешеміз? Үйіміз көгеріп кетуге жақын. Әлі міне суды сорып алатын көлікті күтіп тұрмыз. Үшінші рет келіп, мына техника ештеңе бітірмей тұр. Одан да құбырды толығымен ауыстырып, өздерін де бізді де қинамаса екен деймін. Отсюда поднялась, холодильник, мотор весь этот в воде был, вот здесь все полы. Виктор Кимнің жұбайы Лилия Кан шығынға ұшырадық деп налыйды. Егер де құзырлы органдар оны өтеп бермесе, сотқа шағымданатындығын айтады. Деревянный чопик забили, но дело в том, что из. Мына жарылған құбырды ағашпен бітеп қою мүмкін емес. Бірақ олар біздің жалғыз істей алатынымыз осы деп отыр. Жұбайым отадан бірақ шықты. Осының алдында су басқанда суық тиіп, ал енді жөндеу жұмыстары да құрдымға кетті. Егер мына құбырды ауыстырмаса, мен сотқа беремін. Сол кезде біздің шығынымызды өтесін деп талап етемін. Біз қазір жиһазымыздан да айырылдық. Мына еденнің бәрі борсып кеткен. На водопроводе диаметром 300 мм по улице Молокова 40. Молоков 42 көшесінде осындай оқиға тіркеліп отыр. Қазіргі уақытта жөндеу жұмыстар жүргізіліп жатыр. Суды толығымен жоюға тырысып жатырмыз. Ал шығынды өтеу құқықтық сала бойынша қарастырылады. Не дегенмен қазіргі уақытта тұрғындар не пешін жаға алмай, не тоңазытқышын қоса алмай отыр. Отбасы осы проблема қыс айында да қайталана ма деп қорқады. Дидар Қалқатайқызы, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, 5-ші арна.